Өмір рұқсат берілген емес сізге. Халықтың жағдайы. Ескертіңіз, ескерте беріңіз. Жиналғандарыңыз заңсыз. Екі айдың ішінде бәрі соттайсыңдар бар, отырғызасыңдар бар. Тарқаңыздар. Екі айдың ішінде бәрі соттыламыз, оны білеміз оны. Тарқаңыздар. Шымкентте наразылыққа шыққан 10-нан астам адам осылайша биліктің ескертуіне наразылық білдірді. 13 қыркүйекте Наурыз алаңына жиналған бұл топ саяси тұтқындарды босатуды, белсенділерді қудаламауды, несиеге амнистия жариялауды және жерді жалға бермеуді, сатпауды талап етті. Жиынға келгендер өздерінің Демпартия митингісіне келгенін айтты. Халықтың үніне құлақ асыңыздар. Тоқаев президентіміз өзі айтты ғой, біз естуші мемлекет боламыз дейді. Естиді мемлекет емес, тас керең мемлекет болады мына Шымкентте. Әкімдік өкілдері жаңа қабылданған заң бойынша мұндай шараны өткізуге биліктен рұқсат сұрау керектігін қайталап айта берді. Полиция қызметкерлері оқиғаны бақылап тұрды. Осы күні полиция екі белсендіні митинг орнына жеткізбей үйінен ұстап әкеткен, митингіге келеміз деген тағы бірнеше белсендінің үйін полиция қарауылдап тұр. Жер сатылуына жол жоқ. Ақтөбедегі Жеңіс даңғылына жиналған 20-ға жуық адамның да талабы Шымкенттегілермен бірдей. Үкіметте мүмкіндік бар, қаржы бар. Бұл жиынды мемлекеттік арналарда түсіріп жүрді. Сөз сөйлегендердің арасында Ақтөбе облысының қоғамдық кеңес мүшесі де болды. Біздің 30 жыл бойы буынымыз әлі бекінбеген елміз. Енді ғана ел болып келе жатырмыз. Өздеріңіз ойлап қараңыздаршы. 30 жасқа келген балаңыз көшеге шығып кетіп, машинамен аварияса болмаса бұл жерде шылым шегіп, арақ ішсе, біз оны жазалап отырып қой, басына сабап тұрып. Оған да бір кешірім беріп отырып қой, солай емес пе ағайын? Ал енді 30 жыл болған елдің ішінде біз неге соншама айқай қыламыз? Наразылық шамамен 1,5 сағатқа созылды, одан кейін жиналғандар тарап кетті. Қарағандыдағы рұқсат етілген митингіге қатысушылардан оны бақылаушылар көп болды. Арасында айтылған талаптарға қарсылық білдіргендер де табылды. Вы же знаете, в некоторых сельских округах, вот здесь, в Бухажировском районе, людям негде пасти свой скот, потому что земля частная. Я с Каролинского района, по дороге едете, куча крестьянских хозяйств, очень много скота. Зачем говорить, что все прям? Я согласна с тем, что вышли, но тоже не надо сильно настраивать. Ал несиенің кешірілуі туралы талап айтылғанда келгендердің бірі мұнымен келіспейтінін жеткізді. Не у всех же есть кредиты. Вот у меня, допустим, нет. И почему за счет моих налогов должен кто-то закрывать свои кредиты? Жиын ұйымдастырушылары бұл жерде байлардың емес, қарапайым халықтың несиесін кешіру туралы талабын түсіндірмек болды. Бұл жерде жаңағы арамза болып, өзімнің жаңағы өзімнің қара қубасымды ғана ойлаймын. Мен басқаны ойламаймын деген мәселені қою керек. Бес саусақ бірдей емес, халықтың ішінде де шынымен де жаңағындай нан таба алмай қиындық күн кешіп жүргендер де бар. Семейде де митингіге рұқсат берілген, бірақ оның өтуі тиіс жерге жету қиын болғандықтан шара жоспардағыдай болмады, дейді ұйымдастырушылар. Здесь и остановка далеко, и со всех сторон заборы окружено, нас не видно и не слышно. Бас аяғы 15 адам жиналған бұл митингте 1 сағаттан кейін тарады. Ал Нұр-Сұлтан қаласындағы цирктің алдына 10-нан астам адам жиналды. Олардың біразы митинг болады деп естігенімен тіркелмеген демократиялық партия мүшесі емес екенін ұйымдастырушылары жоқтығын айтты. Бізге осы жаңа жылға дейін осы таяуда жер сатылмайды және шетелдіктерге жалға да берілмейді деген указ шығарғанын требует етеміз. Тоқаев мырзадан. Мына жазықсыз, мысалы 10 неше жыл, 20 жылға кетіп жатқан мына саяси тұтқындарға азаттық беріп, осыларды мысалы түрмеден шығару. Қазір қылмыскерлер мысалы ашық алаңда ойрандап жүрде, нақтылы отанының, елінің, жерінің сүйікті азаматтары қазір түрмеде отыр. Сондықтан соған бостандық берілсін. Көп ұзамай-ақ әкімдік қызметкерлері келіп, бұл алдын ала ескерту берілмеген акция деп хабарлады. Жиналғандар ескерту берілген деп қарсы жауап қатып жатты. Мына жерде сіз өтіп жатқан акцияңыз заңсыз болып табылады, себебі бұл акция бойынша осы күні осы жерде өтетін бойынша ешқандай өтініш немесе хабарлама келіп түскен жоқ. Хабарлама бердік. Сондықтан сізге ескертіп айтатыным, бұл жерде өткен акцияларыңыз заңсыз болып табылады. Сондықтан бұл жерден таралуларыңызды сұраймын. 13 қыркүйекте демократиялық партия құрғысы келетін топ өкілдері бірнеше қалада жаңа заң талабына сай жиын өткізуді әкімдікке ескертіп, наразылық акциясын өткізді. Жиынға Алматыдан бөлек Қарағанды, Семей және Ақтөбеде билік рұқсат бергенімен өзге бірнеше өңірде белсенділер өтініші мақұлданбады. Мәншүк Асаутай, Азамат Жанқатов, Азаттық ТВ.